Белгілі саясаткер марқұм Заманбек Нұрқаділовтың бірінші әйелі уақыт көрсетеді. Бағдарламасында бұрынғы күйеуі өмірінің соңғы жылдары сырқаттанып қалғанын, қызы Құралайдан кешірім сұрағаны жайлы айтып берді. Зәкен мақпалға кеткеннен кейін мен оны теледидардан ғана көріп отырдым. Теледидарға шығып есеп беретін еді. Ола Қайратты әкесінің жанында болсын деп тапсырдым. Құралай сирек баратын тек туған күнде. Ол кісінің қан қысымы көтеріліп кетеді. Біреуге ренжісе жүрегі ауырып қалатын. Ана жақтағы өмірінің қандай болғанын естігенбіз. Кереметтей өмір болған жоқ. Сондықтан байқа деп айтып жүретінмін. Кісі қолынан кететінін қайдан білейін. Солай Қайрат әкесіне барып тұрды. Өмірден өтер кезде Құралайдың тігін шеберханасына барып, қызынан кешірім сұрады. Қызым, мен жақсы әке болдым ба, жаман әке болдым ба? Мені кешір деген екен. Құралай денсаулығын сұрағанда, денсаулығым нашар, қызметімнен түстім. Менің өмірім қызмет етті деп жауап беріпті. Қызым, әке, менмен тұр, болмаса Қайратқа қайт деп айтқан көрінеді. Сонда қайтам ғой деген екен. Заманбек қызымен 42-те кездескен. Ал қараша айында дүниеден озды дейді Нұрбике Нұрқаділова. Оның айтуынша, саясаткердің тұрған үйі Қазақстанның халық әртісі Мақпал Жүнісоваға қалған. Мен ол кісінің өмірінің соңғы жылдары тұрған үйіне дүние салғаннан кейін ғана бардым. Луганский көшесінде орналасқан үйіне бармаппын. Ол үй қазір ана келіншекке қалды дейді саясаткердің бірінші әйелі. Құрметті көрермен, сіз ең эксклюзивті, ең соңғы, ең шулы Қазақстан жұлдыздарының жаңалықтарын біздің Telegram каналдан таба аласыз. Каналдың сілтемесі бірінші комментарийде.